қасиеті. Бір бай өлер алдында ұлын шақырып алып. Ұлым, мен өлген соң жұма сайын қыз алып, қала сайын үй сал, ас жесең бал же деп өсиет айтыпты. Бай дүниеден өтіп, ұлы әкесінің өсиетін орындай бастайды. Жұма сайын қыз алып, қала сайын үй салады. Ас ішсе бал жеп бүкіл ақшасын бітіреді. Сөйтіп жігіт жарлыға айналады. Бір күні жігіт далада бара жүріп, бір үйілген тастың жанына отырып, бір күн қолына ала басын ұстап отырған уақытта бір жақтан бір шал келіп, жігітке сәлем береді. Жігіт сәлемін алған соң ол адам жанына отырады да жігітке. «Не ғып отырсың?» дейді. Жігіт «Жай отырмын» деп жауап береді. Шал «Шыныңды айт» деп қыса бастайды. Жігіт еш нәрсе айтпайды. Шал «Сырымды жасырма, мен саған жақсылық көрсетемін» дейді. Жігіт «Менің әкем бай адам еді. Сол кісінің өлер алдында айтқан өсиетін орындаймын» деп кедей болдым дейді. Шал «Қандай өсиет айтып еді» дейді. Жігіт «Әуелгі өсиеті мен өлген соң жұма сайын қыз ал» деп еді. Сумен сол өсиетін тұтып жұма сайын қыз алдым. Екінші өсиеті «Қала сайын үй сал» деп еді. Мен қала сайын үй салдым. Үшінші өсиеті «Ас ішсең бал же» деп еді. Мен бұл өсиетін де орындап әр күн бал жедім. Солай етіп үш жылда барлық ақшам таусылды дейді. Шал жігітке тұрып. Сен әкеңнің өсиетін дұрыс ұқпаған екенсің. Өйткені оның жұма сайын қыз ал дегені әйеліңмен сыйлас, қадіріңді кетірме, сонда ғұмыр бойы тату тәтті өмір сүресің дегені. Қала сайын үй сал дегені, қала сайын достарың болсын, барғанда түсетін дегені. Ас ішсең бал же дегені, еңбек етіп ас ішсең балдай тәтті болады деген еді, деп қарт өз жөніне кетіпті. Жігіт әкесінің терең мағыналы өсиетін сонда ғана түсініпті.